Бүгін 9 ақпан қазақстандық жастар күні бұл дата жуырда ғана бекітілген болатын. Енді міне жаңа мерекені жетісулықтарды атап өтті. Осы орайда облыс орталығы Талдықорғанда жастардың патриоттық форумы ұйымдастырылды. 9 ақпан қазақстандық жастар күні мерекесіне орай мәдениет сарайында жиналған жастардың қарасы қалың. Қатарында білімгерлерден бастап жас журналистер, полицейлер, кәсіпкерлер және ұстаздар мен дәрігерлер. Жалпы алғанда барлық саланың жас мамандары бар. Оларды біріктірген күш елге деген сүйіспеншілік пен бойларындағы патриоттық сезім. Форумда жалынды жастарды облыс әкімі атынан орынбасары Бақтияр Өнербаев құттықтады. Айтуынша өңірімізде бүгінде жас буын өкілдеріне бар жағдай жасалып жатыр. Жастар қазір барлық салаларда өздерінің орнын алып, өздерінің үлестерін қосып жатыр. И жастарға да бүгінгі таңда облыс әкімі тарапынан барлық жағдай жасалып отыр. Мынау жастар саясаты басқармасына жылдан жылға қаражат, бюджеттен бөлініп отқан қаражат артып келе жатыр. Қазіргі таңда 500 миллионға дейін қаражат бөлініп отыр. Мен жастарды бүгінгі төл мерекесімен құттықтаймын, бірінші рет тойланып отқан. Сондықтан және де биыл еліміздің тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы. Сол 25 жылдығының атап өткен кезде, ұйымдастырған кезде жастар әр өз үлестерін қосады деп ойлаймын. Облыстағы 2 миллион халықтың 500 мыңнан астамы жастар қауымы. Оңтүстік Қазақстан облысынан кейін екінші орында. Алайда жетісулықтар елімізде ең белсенді жастар саналады. Әрі қай салада болмасын көшбасшы. Мәселен, жасыл еңбек жасақтары қатарынан 3 жыл бойы бас жүлдені иеленді. Сонымен қатар жастар саясаты мәселелері басқармасының бастамасымен елімізде алғаш рет орбұлақ шайқасы ашық алаңда сахналанды. Осылайша біздің жастар үнемі тың идеялар мен игі бастамалардың басы қасында жүр. Сондықтан форум барысында облыстағы жастар саясатын жүзеге асыруда аянбай еңбек етіп, еліміздің өркендеуіне өзіндік үлес қосқан жас мамандар мен білімгерлер марапатталды. Біз жастар ешқашан назардан тыс қалған емеспіз. Енді биыл атаулы күн ретінде жастар күні болып белгіленіп отырғанына 9 ақпан біз өте қуаныштымыз. Осы мереке қарсаңында өңір басшысының осылай бізді елеп ескеріп, жастарға аз да болса рух беретін, жұмысқа деген, болашаққа деген серпін беретіндей, сенім беретіндей марапаттап жатқанына біз алғыс білдіреміз. Патриоттық форум соңы концерттік бағдарламамен жалғасты. Онда жастарды жігерлендіретін ән әуелеп, күміс күй күмбірледі. Жиылғандар бұл шарадан рухани қуат алып, көтеріңкі көңіл күймен тарқасты. Алмат Хамид, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы.